әлем бір ауыл сияқты болып қалды. Баяғыда шетелге оқуға бару деген өте қиын еді. Әзір визада жеңілдеп кетті. Қиындықтарға ұрынған уақытта адамға Құдай керек болады. Ресми оқу орындарындағы ұстаздарға емес, жаңа теріс ағымның адамына ұрынады. Сол жерден алады ол информация алады. Мемлекет мойындалмаған, рұқсатымен ашылмаған жерлердің барлығында ол 80% бүлікке жақын деген сөз. Өйткені ол оның мемлекеті оны қолдамаған. Мысалы, Мысырға барып, Аляскар университетінде оқып келгендердің ішінде бүлікке жақын, әйтпесе бір теріс ағымға бір шығарып атқан адамдар жоқ. Ал Мысырға барып, арабский курс деген орталықтарда оқып, Сирияға кетіп қалғандар көп. Сол жақтан. Ол жерде аңдып отыр ғой. Негіз бұл әлемдік жүйе ғой. Ол былай айтқан кезде жастарды теріс ағымға алып кету деген арнайы бағдарламалар бар олардың. Былай айтқанда санасы таза адамдар керек. Діни информация жоқ, аппақ парақ сияқты. Нені жазсаң, соны оқисың. Қазақ айтады ғой, келіннің бетін кім ашса, сол ыстық дейді. Бірінші рет ол информация кімнен қабылдады, сол ыстық болады. Сондықтан бірінші орында отбасында ата-ана сауатты болу керек. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасында 3000-ға жуық мешіт бар. Олардың қасында арнайы тегін сабақ беретін ұстаздар қойылған. Әрбір ата-ана егер байқаса, олы кішкене дінге қызығушылық байқатып жүрген барса, ол ертіп барып сондай ұстаздармен таныстыру керек. Ресми сабақ беріп отырған ұстаз оған ертерек антивирус қойып береді. Нұр-Мүбарак университеті бар. Қыз бала 9 жастан кейін, ұл бала 12 жастан кейін үйден қарағанда сырттан көбірек тәрбиеге әсер етеді. Ол мектептегі тәрбиесі болады. Оның достарының арасындағы әлеуметтік желі. Ертең 9-ды бітіреді, ол колледжге кетеді, басқа жаққа шетелге кетеді. Сондықтан азғантай ислам дегеніміз не, иман дегеніміз не, біздің салт дәстүріміз қалай өзі, біздің ата-бабамыздың ұстанымы қалай деген нәрсен қысқаша бір информация беріп қойса жеткілікті оған. Соның өзі оны көп нәрседен алып қалады.